Қытай қалаларын тағы да түтін басты. Осы аптада Бейжіңде екінші дәрежелі сарғылт түсті ескерту жарияланды. Билік болса тұмшалаған түтінді сейілтуге тырысып жатыр. Қоршаған ортаны қорғау министрлігі биыл 5600-дей қызметкерін қадағалау жұмысына жұмылдырады. Осылайша елде бұрын соңды болмаған ең ауқымды шара басталды. Тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатсын. Қытайдың бірнеше қаласын басып тұрған мына бозғылт түтін аптаның соңына қарай тарқайды деп болжайды мониторинг қызметі. Қазір экологиялық сақшылар үлкен қалаларда тексеріс жұмыстарына қызу кірісіп кеткен. Бейжіңде ғана 640-тан аса кәсіпорынды аралап, ауаны ластайтын 104 заңсыз әрекетке қарсы тиісті шара қолданды. Қалалық құрылыс департаментінен шыққан 157 топ 4000-дай құрылыс алаңын аралап, тиісті талаптарды сақтамайтын 47 нысанның жұмысын тоқтатты. Бірақ сұрғылт түтіннің сейілетін түрі жоқ. Ауаның ластануына қазір барлығы алаңдайды. Мұндай күндері тыныс алу қиындап, өзіңді ауыр сезінесің. Мен денсаулығым үшін алаңдаймын. Осындай күндері тамағымның ауыратынын сеземін. Көк түтін мәселесін сессия барысында Қытай мемлекеттік кеңесінің премьері Ли Кетсянда көтерген болатын. Ол жұртты сабырға шақырып, көк түтінмен күрестің күшейетінін мәлімдеді. Елдегі жетекші ғалымдарды біріктіретін арнайы ұйым құрып, түтіннің түсу салдарын анықтау және оны жою жұмыстары басталатынын айтты. Табиғатты қорғау заңын қатайтып, елге көк аспанды қайтарамыз деді. Таза ауа мен көк аспан бәрімізге қажет. Қытай елі даму процесі барысында қоршаған ортаға қатысты проблемаларға тап болғаны шындық. Жылту қазандықтарында көмірдің орнына басқа отынды пайдалану амалдарын қарастырамыз. Техниканың түтінін азайтуға күш саламыз. Мен де көк аспанды қайтарып, сіздермен бірге терең тыныс алғым келеді. Осылайша Қытайда ел тарихындағы ең ауқымды ауаның ластануын тексеру шарасы басталды. Биыл бір жыл бойы елдегі 28 қалада мониторинг жүргізіледі. Биліктің жоспары бойынша ауаның ластану деңгейін осыдан 5 жыл бұрынғы көрсеткіштен 10% төмендету көзделген. Нұрбек Бекен, Жансуй, хабар 24. Бейжіңнен.